Абырой алтын шарың. Мақтағыз бен мысық ертегісі. Мақтағыз үйін жинап жүріпті. Мақтағыз мүйіз тауыпты. Сол үйде мысығын шақырыпты да, мысығы кеме қойып, өзі мүйізді шеп сапты. Мысығы келіп, Мақтағызға айтады. Мақтағыз, мені шақырдың ба дейді. Ол айтпай қояды. Айтпасын, мен сен сүтімді төгіп жүрем дейді. Мысық сүтін төгеді. Ал Мақтағыз мысықтың құйрығын кесіп алады. Мысық айтады, құйрығымды қайтаршы, мені сүтімді қайтар, сол үйде ғана құйрығымды қайтарам дейді. Залимдағы сиырға келеді. Ал сиырға айтады, сиыр, маған сүт берші дейді. Ал сен маған жапырақ әкеп бер дейді. Мысық ағастарға келді. Ағас, маған жапырақ берші дейді. Ал сен маған су әкел дейді. Мысық су тасып бара жатқан қыздарға келеді. Қыздар, маған су берші дейді. Ал сен маған сағыз әкел дейді. Мысық дүкеншіге келеді. Мысық сағыз сұрайды. Дүкенші жұмыртқа сұрайды. Мысық тауыққа келеді. Тауық, маған жұмыртқа берші дейді. Ал сен маған тары бер. Сөйтіп мысық келе жатып тышқанды көреді де сап беріп ұстап алады. Інінде не бар дейді. Бір уыс тары бар. Мысық тарыны алып тауыққа апарады. Тауық мысыққа жұмыртқа береді. Жұмыртқаны дүкеншіге барады. Дүкенші сағыз береді. Ал мысық қыздарға сағыз береді. Ал қыздар мысыққа су береді. Мысық суды ағасқа апарады. Ағас жапырақ береді. Мысық жапырақты сиырға береді. Ал сиыр мысыққа сүт береді. Мысық сүтін әкеледі Мақтағызға. Мақтағыз құйрығын қайтар береді. Екеуі достасып татуласады.